Армысыздар, құрметті студенттер. Бүгін біздің бірінші сабағымыз асқын кернеу техникасы пәнінен кафедра оқытушысы Магавин Бекболат Котбекович. Енді асқын кернеу техникасын біз білеміз. Бұл сабақтан лекцияларды өтіп жатсыздар. Бірақ енді мен бүгін сіздерге семинар сабақты өткізетін боламын. Семинар сабақта бізде бұл пәннен теориялық жағдайларды мен айтып өтемін қазір. Және осы пәннен қосымша бізде санама сызба жұмысы бар. Соны есептеп шығарамыз. Және практикалық сабақтарда әртүрлі есептерді қарастырамыз. Сондықтан бүгінгі сабағымызда тақырыбы газдардағы электрлік разрядтар. Яғни олардың терминологиясы және анықтамалары. Жалпы біз білеміз, кез келген кабельдің ішінде, мысалы үшін алайық, өте жоғары кернеулі кабельдердің ішінде диэлектриктердің міндетін газдар атқарады. Немесе трансформатордың ішінде газовый реле бар. Вот газовый реленің ішінде газ бар. Ол да диэлектрикті атқарады. Тағысын енді осы мысалдар көп. Сондықтан енді бүгінгі мақсатымыз осы жалпы электрлік разрядтар, яғни газдың ішінде болады, сол туралы айтып кетейік. Бірінші тақырыпты бастайтын болсақ, оқшауламаның электрлік тесіп өтуі деп, оқшауламадағы кернеудің критикалық мәнге дейін жоғарылауынан оқшауламалық қасиеттерін жоғалтуын айтады. Кернеудің осы шамасын оқшауламаның тесіп өту кернеуі деп атайды. Диэлектриктің электрлік тесіп өтуі деп, электрлік өрістің кернеулігінің критикалық мәнге дейін жоғарылауынан диэлектрлік оқшауламалық қасиеттерін жоғалтуын айтады. Диэлектриктің электрлік беріктігі деп, тесіп өту алдындағы электродтар арасындағы аралықтағы электр өрісі кернеулігінің орташа мәнін айтады. Өйткені осы шаманы өлшеу мен бағалау оңайырақ болады. Ол дегеніміз міне кернеудің S-қа қатынасы. Яғни мұндағы S дегеніміз электродтар арасындағы қашықтық дейді. Диэлектриктің атомдар мен молекулаларды зарядталған бөлшектердің өзара күшті байланысымен сипатталады. Сондықтан барлық зарядталған бөлшектер байланысқан, бір-бірін өзара компенсациялайды және электродтар арасындағы ара қашықтықпен салыстыруға келетіндей зарядталған бөлшектердің орын ауыстырулары болмайды. Тесіп өту кезінде зарядталған бөлшектер босанып, электр өрісінің әсерінен бағытталып, орын ауыстыра бастайды да электр тоғын тудырады. Ең көп зерттелген газды аралықтың тесілуі сұйық және қатты диэлектриктердің тесілу механизмдері күрделірек және әртүрлілігімен ерекшеленеді. Сонымен бірге тек газдық оқшаулама электр қондырғыларындағы негізгі оқшаулама болып табылады және оның үлкен кернеулікті электр өрісіндегі күйін оқып үйрену бірінші дәрежелік мәнге ие болады. Газда аралықтың электрлік беріктігі электродаралық арақашықтыққа да, газдың қысымы мен температурасына да тәуелді болады. Оқшауламалық аралықтың электрлік беріктігіне электродтардың түрі өте күшті әсер етеді. Одан басқа электрлік беріктік түрде кернеудің ұлғаю жылдамдығына тәуелді болады. Электродтар түріне байланысты болатын электр өрісінің біртектілігінің дәрежесі бойынша екі оқшауламалық аралықты бөледі. Яғни бірінші жағдайды қарастырайық. Бұл дегеніміз біртекті және әлсіз біртекті электр өрісті оқшауламалық аралықтар. Екінші дегеніміз кенет біртекті емес электр өрісті оқшауламалық аралықтар. Яғни енді мына жерде орысша ататын болсақ, СПП және РНП деп жазылады. Өрістің біртектілігі дәрежесінің сандық сипаттамасы ретінде оқшауламалық аралықтағы электр өрісі кернеулігінің максимал мәнінің электр өрісі кернеулігінің орташа мәніне қатынасын білдіретін біртекті еместік коэффициент алынады.
Яғни коэффициент дегеніміз E максимумның E средний, яғни орташаға қатынасы. Әлсіз біртекті электр өрісті оқшаулама аралықтарда, яғни Kn-іміз 2 дәрежеден төмен болу керек. Сонда олар жазықтық, жиегі дөңгелектенген жазықтық типті электродтары бар аралықтар, немесе шар типті электрод бар аралықтар бар. Кенет біртекті емес электр өрісті оқшауламалық аралықтағы болатын аралықтар, яғни мұндай аралықтар стержень жазықтық типті электроды бар аралықтар қабылданады. Яғни біздің коэффициентіміздің мәні 3,4-тен жоғары болу керек. Енді осы тақырыпқа байланысты оқшауламадағы тоқтардың түрлері мен және газды аралықтың вольт-амперлік сипаттамасына тоқталамыз. Электр қондырғыларының оқшауламалары оқшауланатын бөліктердің арасынан электр тоғы өтуін болдырмау үшін қызмет етеді. Қалыпты жағдайда оқшаулама арқылы тоқтың 3 түрі өтуі мүмкін. Яғни енді осыған тоқталайық. Бірінші жағдайда шамасы үлкен оқшаулама сыйымдылығына тәуелді болатын айнымалы кернеудегі сыйымдылықты тоқтар, оқшауламаның сыйымдылықты тоқтарды өткізу қабілеті оқшаулама сыйымдылығының шамасымен сипатталады екен. Екінші жағдайда тұрақты кернеуге де, айнымалы кернеуде де білінетін абсорбциялық тоқтар, яғни абсорбциялық тоқтарға қатысты оқшаулама сипаттамалары ретінде диэлектрлік шығындар бұрышы мен абсорбция коэффициенті алынады. Шамасы өте аз тұрақты кернеу қосылғаннан кейін біраз уақыттан соң өте бастайтын қуыстық тоқтар оқшауламаның қуыстық тоқтарды өткізу қабілеті оқшаулама кедергісінің шамасымен сипатталады. Диэлектриктердің молекулалары мен кристалдық торларының құрамына кіретін зарядталған бөлшектер қалыпты жағдайда, жақын жағдайда да жеткілікті түрде заттарда берік байланысқан қашықтықтарға орын ауыстыра алмайды. Қуыстық тоқтар зарядталған бөлшектердің аз ғана шамасымен сипатталады, және сыртқы ионданушылар есебінен бұл еркін зарядталған бөлшектер оқшаулама арқылы бір электродтан екіншісіне орын ауыстыруға қабілетті болады. Енді мына жердегі сұлбаға қарайтын болсақ, бірінші сурет газды аралық вольт-амперлік сипаттамасы. Яғни міне тоқтың жүрген кезі бірінші, екінші, үш аралықта жіберілген. Газды оқшауламар аралықтар аз кернеуде Ом заңымен орындалады. Кернеу жоғарылауымен қанығу басталады. Сыртқы иондаушылар өндіретін зарядталған бөлшектер электродтарға жетеді де, кернеу жоғарылағанмен тоқ өсуі болмайды. Екінші аралықты көріп отырмыз, тоқтың өсуі жоқ, яғни біркелкі болып тұр. Тоқ тығыздығы осы кезде шамамен 10-15 дәрежесіне тең болады. Яғни өрістің кернеулігі шамамен 0,6-ға тең болады. Тек үлкен кернеулерде электр өрісінің үлкен кернеулік есебінен иондану пайда бола бастағанда, электр тоғының кенет өсуі басталады. Яғни бұл үшінші аралықты қараңыздар. Бұл сыртқы ионданушылардың разрядының тәуелсіздігіне, яғни өз бетімен болатын разрядқа келеді. Міне бұл бірді екінші тақырыпқа, яғни бізде вольт-амперлік сипаттамасы көрсетілген. Енді екінші тақырыпында тоқталайық. Ішіндегі диэлектрлік шығындар мен және шығындар бұрышы. Кез келген оқшаулама оған кернеу қосылғанда қызады. Қызудың себебі оқшаулама бойымен қуыстық тоқтардың өтуі, полярланудың баяу түрлері есебінен қызу, қатты оқшауламадағы газды қосылулардың иондануы және оқшаулама структурасының бір текті еместігі. Диэлектрик шығындар деп оқшауламаның оған түсірілген кернеу есебінен болатын қызу қуатын айтады. Айнымалы кернеудегі диэлектрлік шығындар әдетте тұрақты тоқтаға қарағанда көбірек, және айнымалы кернеудегі қызудан иондануға дейін көбінесе полярлану шығындары негізгі рөл атқарады. Диэлектрлік шығындар бұрышын сигма деп оқшауламадағы кернеу мен оқшауламадан өтетін тоқ арасындағы фаза ығысуының бұрышын 90%-ға дейін толтыратын бұрышты айтады. Ал егер тангенс сигма болатын болса, онда оқшаулама қызуының активті қуаты мен оқшауламадағы реактивті сыйымдылықты
қуат арасындағы қатынасты көрсетеді. Диэлектрлік шығындар бұрышы түсінігі тек синусоидалық кернеулер мен токтар үшін қолданылады. Реалды конденсаторлар немесе оқшаулама сыйымдылығы түсінігі анықтау үшін ауыстыру сұлбасын қолданылады. Көбінесе сыйымдылықтың элемент пен резистивті элементтен құрылған екі қарапайым ауыстыру сұлбасы қолданылады. Яғни ол дегеніміз тізбекті және параллель. Тек аз диэлектрик шығындарда ғана сыйымдылық шамасы ауыстыру сұлбасын таңдауға тәуелді болады. Оқшауламаның тесілуінің механизмдері. Енді мен ойлаймын, балалар, сендер оқшаулама деп жатқанымыз жалпы изоляция. Біз изоляция туралы айтып жатырмыз. Диэлектриктегі еркін зарядталған бөлшектердің өте аз концентрациясынан аз ғана кернеу шамасында оқшауламада өте аз шамадағы қуыстық токтар болады. Тесіп өту кезінде еркін зарядталған бөлшектердің концентрациясы бірден жоғарылайды. Бұл жоғарылау физикалық механизмдердің келесі 6 тобымен түсіндіріледі. Оның алдыңғы 4-еуі газдар үшін мәні зор. Міне жалпы газдарға енді тоқталып жатырмыз. Нейтрал атомның немесе молекуланың үлкен жылдамдықпен қозғалып келе жатқан бөлшекпен соқтығысуынан олардан электрон жылынып шығады да, еркін электрон немесе оң ион пайда болады. Бұл құбылыс соққылы иондану деп аталады. Егер ионданушы бөлшектің кинетикалық энергиясы электрон жылынуынан жұмсалатын энергиядан артық болса, яғни мына жерден қарайтын болсақ, В кинетикалық мәні жоғары В-дан болғанда орын алады дейді. Осы шарт орындалған кезде мұндай үрдісте еркін зарядтардың концентрациясы көбейеді де, электр тоғы өседі. Заряд тасымалданушылардың саны бөлшектерді электродтарда тасымалданудан және рекомбинация құбылысының, яғни ионның қарама қарсы белгісі бар бөлшекпен нейтралдануынан азаяды. Екінші жағдай газ көлеміндегі фотоионизация, яғни ультракүлгін сәулелерге, рентгендік және гамма сәулелеріне қатысты болатын қатты электромагниттік сәулелену әсерінен орын алады. Егер электромагниттік сәулелену квантының энергиясы иондану энергиясының шамасынан кем болмаған жағдайда фотоиондану жүреді. Яғни мен шаманы көріп отырсыздар. Мұндағы H дегеніміз Планк тұрақтысы, ал V дегеніміз шама электромагниттік сәулелену жиілігі. Үшінші жағдай, кәдімгі температура диэлектриктерде бөлшектердің жылулық соқтығысынан электрондардың ажырауы болмайды. Өйткені иондану жүруі үшін тіпті тез қозғалатын бөлшектердің жылулық қозғалысының энергиясы жеткіліксіз болады. Жылулық соқтығысудағы термиялық иондану 1000 градус Цельсий температурасында біліне бастайды. Бір қатар жағдайлар, міне бұл үшінші жағдай. Төртінші жағдайды қарайтын болсақ, бір қатар жағдайларда электрондардың диэлектриктерге терең енуімен электродтар бетінен катодтар, яғни электрондар эмиссиясы жүреді. Эмиссияның 4 түрі белгілі дейді. Яғни термоэлектрондық эмиссия, фотоэлектрондық эмиссия, автоэлектрондық эмиссия және екінші реттік электрондық эмиссия. Енді бұл жерде бұл 4 нені тоқталып өтпей қояйын, міне алдарыңызда көрініп тұр, оқып алуларыңызға болады. Бесінші жағдайға тоқталайық. Бесінші жағдайда сұйық және қатты диэлектриктердің тесілу үрдістері көп түрлілігімен және күрделілігімен ерекшеленеді. Сұйық диэлектриктерде сұйықтың қызуынан газды көпіршіктердің пайда болуына және иондану үрдістерінің дамуына әкелу, жылулық иондану үрдістерінің алатын мәні үлкен. Өйткені газдық диэлектриктердің электрлік беріктігі аз болады. Сұйық диэлектриктің тесілуінің екінші маңызды факторы онда электр өрісі кернеулігінің локальды түрде ұлғаюын шақыратын бөгде қосылыстардың болуы. Яғни ол дегеніміз қатты қосылыстар болған кезде, немесе ылғал болған кезде, немесе газды көпіршіктердің пайда болуында. Енді ақырғысы бізде 6-шы жағдай жаңағы. Бұл дегеніміз қатты диэлектриктерде тесілу электрлік үрдістерде де, электр өрісінің әсерінен туындайтын жылулық үрдістерде де пайда болуы мүмкін. Қатты диэлектриктерде электр химиялық үрдістерде де маңызды рөл атқарады. Бұл дегеніміз химиялық активті иондалған бөлшектердің әсерінен қатты диэлектриктің іруі дейді.
Электрлік үрдістерде біртекті және біртекті емес структуралы диэлектрліктердің электрлік беріктіліктері әртүрлі болады. Диэлектрліктер қызған жағдайда түсірілген электр өрісі әсерінен электр жылулық тесілуі болады. Ал газды қосылулардың иондалуында қатты диэлектрліктердің іріуімен бірге электр химиялық тесілу арқындап дами бастайды. Міне бұл қазіргі менің айтып өткенім балалар оқшаулама тесілуінің механизмдері. Яғни бізде изоляция кезінде кабельдің сыртында бола ма, жоқ әлде қандай да бір енді жалғыз кабельдер емес қой. Жоғары кернеудегі тіпті мушталардың өзінде сыртында кездеседі бізде. Вот сондағы егерде біздегі сыртқы жабындары немесе изоляциялары газ арқылы толтырылған болып, және газдың арқылы қандай да бір повреждение дейміз, қандай да бір ақау болатын болса, міне осы механизмдер әсер етеді екен. Негізгі факторларына жатады екен. Енді міне ақырғы мына жерде қазір айтып кетейін екінші тақырыпқа. Оқшауламаның жабындысы дейді. Жабынды дегенді біз білеміз. Сондықтан жабындыға тоқталып кетейік. Жабынды деп екі ортаны бөлетін шекарадағы разрядты айтады. Көбінесе қатты диэлектрик газ шекарасы қарастырылады. Яғни жабынды кернеуі таза газды аралықтың тесіп өту кернеуінен барлық уақытта едәуір аз болады. Бұл құбылыстың негізгі себебі электрод металы мен қатты диэлектрик арасындағы газды қосылулардың әсер етуі, ылғал микротамшыларының әсерімен оқшаулағыштың бүйір бетіне көлемдік зарядтардың жиналуы. Электрод металы мен қатты диэлектрик арасындағы газды қосылулар қатты диэлектрик ауа шекарасындағы шарттармен анықталатын газды қосылудағы электр өрісінің жоғарылатылған кернеулігімен сипатталады. Ол формула міне алдарыңызда көрсетілген. Қатты диэлектриктердің диэлектрлік өтімділігі ауаның диэлектрик өтімділігіне қарағанда үлкен болатындықтан, ауадағы өрістің кернеулігі қатты диэлектриктегі өріс кернеулігінен үлкен болады. Газды қосылуларда иондану қатысты алғанда аз кернеуде басталады. Иондану өнімдері бүйірлік бетке шығып жиналады да, қалған аралықтағы электр өрісінің кернеулігін жоғарылатып, разрядты жеңілдетеді. Енді мына жерде А, Б және В суреттерін қарайтын болсақ, ауалық қосылулардың әсері мен электр өрісінің құрылымдары көрсетілген. Ылғал микротамшыларының болуы тамшы шеттерінде өріс кернеулігінің жоғарылауына және құрғақ беттегі қарағанда аздау кернеуде олардың арасындағы аралықтардың жабындысына әкеліп соғады. Яғни бұл жердегі кернеу шамасын үлкейту үшін разрядтық жолды ұлғайтатын оқшауламалардың қырлы конструкциясы қолданылады. Тіректік оқшауламада электр өрісі көбінесе біртекті емес, мұның өзі қосымша разрядтық кернеуді азайтады. Енді мына жерде бұл жаңағы менің тіректік оқшаулама деп тұрғаны міне бірде Б суретінде көрсетілген. Тіректік дегені бізде стержневый оқшауламаларды айтады. Енді екінші міне В суретін қарайық. Өтпелі оқшауламаның жабынды кернеуі. Жабынды жолының бірдей ұзындығында тіректік оқшаулағыштың жабынды кернеуінен бірнеше есе төмен болады. Бұл өтпелі оқшаулағыштағы әртүрлі потенциалды электродтар арасындағы арақашықтықтың жақын болуына және қатты оқшаулама бетіне перпендикуляр орналасатын электр өрісі кернеуінің үлкен құраушысына байланысты болады. Сондықтан оқшаулағыш планетісіндегі иондану өте үлкен кернеуде жүреді. Разряд каналы мен жақын ішкі электрод арасындағы үлкен сыйымдылық осы жерде үлкен сыйымдылықты тоқ тудырады. Мұның өзі каналдың қызуына және оның жоғары тұрақтылығына әкеледі. Міне балалар, біздің бүгінгі бірінші практикалық сабағымыз осы. Мен ойлаймын енді мынау тақырып газдардың ішіндегі диэлектрикті толтыруымыз керек. Жаңа мен алдында айтып кеттім ғой. Ішіндегі разрядтар туралы айтып жатырмыз. Сондықтан қандай да бір егерде түсінбестік болатын болса, мен сіздерге осы электрондық оқулықты жіберетін боламын.
және қосымша осы бірінші практикалық жұмысқа мен сіздерге есептер беретін боламын. Ол есептеріміз бізде бір пример ретінде беріледі, мысал ретінде, және одан кейін сол мысалдыңға қарап отырып шығарылатын есептер болады. Оның ішінде біз нені қарастырамыз? Оның ішінде қарастырамыз газбен толтырылған диэлектрлік жаңағы кабельдерді қарастырамыз. Жалпы енді бұл газбен толтырылатын жабындылар, оқшауламалар дейміз, диэлектрикте ол тек қана кабельдерде қолданылмайды. Ол жалпы ол туралы тағы келесі жолы есеп шығару басында қарастыратын боламыз. Сондықтан енді бүгінгі сабақты аяқтаймыз. Жалпы мен пәнге тағы тоқталып кетемін. Бізде бұл орыс тілінде айтқанда техника высоких напряжений деп аталынады. Қазақша тілінде жаңағы жоғары кернеу техникасы деп аталынады. Неге десеңіздер, бізде кернеуді 1000 вольтқа дейін және 1000 вольттан жоғары деп аламыз. Сол 1000 вольттан жоғары кернеулерде біз осы пәнді қолданылатын, сол жоғары кернеуде қолданылатын бұйымдарды, кабельдерді, тек қана жалғыз кабельдер емес, бүткіл қолданылатын, ол изоляторлар бола ма, ол ажыратқыштар, выключательдер дейміз, соның барлығын қарастырамыз. Сонымен сабағымызды аяқтаймыз. Бүгінгі сабақты сау, сәлемет болыңыздар. Мен енді демонстрациямды аяқтайын.